Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде дәрілік өсімдіктерді ғылыми зерттеу орталығы базасында өсімдік шикізатының негізінде инновациялық өнім әзірлейтін шағын өндірістің салтанатты ашылу рәсімі өтті. Шараға Қазақстан Республикасының ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек, Әл-Фараби атындағы қазудың басқарма төрағасы ректоры Жансүйіт Түймебаев, Алматы қаласы әкімдігінің өкілдері мен білім ордасының ғалымдары қатысты. Ашылу салтанатына жиналғандар орталықты аралап, дәрілік препараттар әзірлейтін құрылғылармен жете танысты. Орталық директоры Жанар Жеңіс құрметті меймандарға өндіріс туралы ақпарат беріп, кеңінен таныстырды. Шара барысында Қазақстан Республикасының ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек сөз сөйлеп, өндіріс жұмысына сәттілік тіледі. Өз сөзінде министр отандық ғылымды дамытуда осындай өндірістердің көп болуы маңызды екенін жеткізді. Біз жаңа университеттің территориясындағы өндірістік цехті аштық. Бұл өндірістік цехтің ерекшелігі Қазақстандағы табиғи биологиялық белсенді дәрілерді, сосын мына түрлі-түрлі шөптерден жасалған қосалқы биологиялық белсенді қосалқыларды жасауға арналған цех. Бұл цехтің қазіргі шайлары, сондай дәрілері қолға алып министрлік коммерцияландыру мақсатында біздің дәріханалар арқылы тарататын боламыз. Бұл табиғи емдеу, табиғи медицина саласындағы бір үлкен жақсы жоба. Өз кезегінде Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің басқарма төрағасы ректоры Жансүйіт Түймебаев дәрілік препараттар медицина саласындағы өзекті мәселелерді шешуге сеп болатынын айтты. Жалпы мына нәрсені шығару Қазақстанда үш деп айтуға болады. Өйткені ешқандай денсаулық зияны жоқ. Кез келген адам ең басты мәселе ауырмауы керек, соны алдын алуымыз керек. Бүгінде өндіріс соңғы үлгідегі құрылғылармен жабдықталған. Жоба авторы дәрілік өсімдіктерді ғылыми зерттеу орталығының директоры профессор Жанар Жеңіс. Өз сөзінде ғалым отандық дәрілік өсімдіктерді зерттеу нәтижесінде түрлі биологиялық белсенді қоспалар дайындалғанын айтты. Біздің осы шағын өндірісте жоспарланып отырған біздің өнімдеріміз осы иммунитетті жоғары көтеретін, сонымен бірге осы тымаудың алдын алуға және де әйелдер денсаулығына, өт бауырға көмектесетін, сонымен және төрт түрлі фиточайлар, оның ішінде қан қысымын реттейтін, диабет қандағы қант құрамын теңшейтін және де асқазан ішек жүйелерін реттейтін, сонымен бірге иммунитетке пайдалы осындай фиточайларды өндірісі басталып жатыр. Біздің жалпы өнімдеріміздің негізгі құрамы осы Қазақстанда өсетін емдік өсімдіктер, сонымен бірге тағамдық өсімдіктер. Осы байлығымыздан пайдаланып, содан біз осындай әртүрлі профилактика ретінде қолдануға болатын денсаулыққа пайдалы табиғи өнімдерді дайындап жатырмыз. Бізде орталық қызметкерлері бар, және сонымен бірге докторанттар, магистранттар, және де осы жаңадан ашылған біздің химия факультетінің фармацевтикалық өндіріс мамандығы бар, сондағы жаңағы бакалавр студенттері де келіп практикадан өтеді. Айта кетейік, дәрілік өсімдіктерді ғылыми зерттеу орталығы 2019 жылы іске қосылған болатын, ал бүгін орталық базасында биологиялық белсенді қоспалар мен фитошайлар дайындайтын өндіріс ресми ашылып отыр.